Кәсіпкерлердің құқы толық қорғалмай отыр. Мемлекеттік органдардың тырнағастынан кір іздеуі әскер азаматтардың аяғына тұсау қолына байлау болып тұр. Жалпы оң қолмен беріп, сол қолмен қайтарып алуды қою керек. Бұл елбасының сынына іліккендерге қаратып айтқаны. Жыл басынан Астанадағы кәсіпкерлерге 234 рет заңсыз тексерулер жүргізілген. Көбісі жұмысын енді бастағандарға бағытталыпты. Оза шапқан органдар санитарлық эпидемиологиялық қызмет, екінші орында қалалық төтенше жағдайлар департаменті. Үздік үштікті салық органдары түйіндеп тұр. Бүгінгі дөңгелек үстелде қалалық прокуратура кәсіпкерлерді бірге жұмыс істеуге шақырды. Құқықтары бұзылса, прокуратура жандағы шұғыл топтың көмегіне жүгінулеріне болады. Негізі жыл басынан бері осы шұғыл топтың телефондарына 48 ақпарат келіп түскен. Жаңағы заңсыз тексерулер жөнінде, не болмаса құқықтары бұзылып жатқандығы жөнінде. Олардың тексерісі барысында 14-ті дәлелденді. Жаңағы мемлекеттік қызметкерлердің өздерінің тарапынан кәсіпкерлердің құқығын бұзды деген. Бұл шаралардың нәтижесінде 10 ұсыныс енгізілді. Заң бұзушылықтың алдын алу жөнінде 2 қызметкер, мемлекеттік қызметкер әкімшілік жазаға тартылды. Одан кейін тәртіптік жазаға тартылғандар тағы да бар.